Бүгін сенің күнің. Ақбаз ата қамшы бас. Жұлдыздай болып ақ. Жібекті көп күттірмейік. Достары 20 жыл қасында жүрген достары айтты, бұлай істеме деп, қыстырған жоқ ол. Мен де сынға салдым, не шақырғам жаңағы диалогқа шығайық деп, я қыстырған жоқ бар. Өзінше сатты арнамысын, сұрақ ол арнамысы болды ма, болған жоқ па? Шамасы болмаған. 200-ді болып 20 жыл осы жұмыс жасап жүрді. Бұл енді саяси өлік десе болады осы қылықтарынан кейін. Ешкімді сенбейді бұған. Ешкімді сенбей көрек бұнау. Оның артында тұрған жаңа Қазақстан, олар ОСДП деді, ақиқат деді, қазір тағы да алдайды. Әңгіме шығып жатыр, қазір мынау бұлар Ермұрат Бапиді ауыстырмақшы дейді, Тайжанды қояды дейді ма. Кімді құдай қойса да артында тұрған Қажыгелдин, Бергей Рысқалиев қылмыскерлер, иә. Бұл жүйеге жоламандар. Мен кезінде айттым, Қосановқа жоламандар деп, иә. Мынау жаңа Қазақстанға оның жаңағы өндіріп атқан нелерін атын ауыстырып атқан ОСДП ақиқатқа жоламандар. Қалай болса да тағы да айтайын дегенім, мына саясатта адал адамдар жұмыс жасау керек. Арнамысы бар, абыройы бар. Сондаймен ғана біз халық бірігіп өзіміздің болашағымызға күресуіміз керек. Сондай адамдармен ғана саясат жасауымыз керек. Себебі жаңағындай қылмыскерлермен байланыссаңдар, аяғы осылай болады. Алдау. Халықтың арқасынан пышақ тыққандай болды мына Әміржанның ісі. Өзі тағайындады сондай тағдырды. Ешкім оны зорлап жасатқан жоқ. Бәріңізді көңілдеріңіз түспендір. Қосановты қолдамаған, Қосановты қолдағандар. Біздің есігіміз ашық, келіңіздер. Қасымыздан болыңдар, мінекей шынайы күресетін азаматтардың қасынан табыңдар. Еркін қазақ туынасына тұрайық, біргейік, бір жұдыраққа бүкіл күшімізді жинайық та, бұл жүйеге соғысты берейік. Бұл жүйені жығатын бүкіл мүмкіншілік бар. Бізге керек тек халықтың біріккені керек бізге. Жаса қазақ, еркін қазақ.